Айнұр Тұрсынбаева ханымдағы ішкі тірек ол ана бала кезінен оның жаңағы айтыскерлігімен, сөз саптауымен ол келді. Ол одан сайын жылдар бойы өсіп, накапливаться етіп, үлкейіп, сейчас она такая глыба, гора, да, и любой нәрсеге дес беріп, төтеп бере алады. Любой бір оған қарсы айтылған неде, ее ничего не касается. Вот у нее внутренне вот это проработанное. Жаңа сіз айтқан стержень бар ол. Ал мысалы жаңа келген адам, ол ақырын уақыт өте келе, ол да Айнұр ханым дәрежесіне жете алады, егер оның желаниесі болса. Не үшін Айнұр ханымның ішкі миссиясы мықты болып тұр? Да? Что там? Хатайдағы землетрясение. Кто первая? Айнұр Тұрсынбаева. Да? Не болды? Коронавирус, пандемия. Ең бірінші енді мемлекет тарапынан жасалмаған нәрсені Айнұр Тұрсынбаева бірінші болып жасады. Да? И осы жерде то, что ее зажигает, ол ішкі миссия. Алам, қалтама салсам екен, Cartier-Martier кисем екен емес. Cartier-Martier кию это просто бонус. Пока мен аяқтан ақша алып, проводник ретінде наяққа адамдарға беріп, көмектесіп, мысал ретінде сол шайдың тақырыбы да. У нас, короче, подкаст посвящен Айнұр Тұрсынбаеваға. Енді күшті пример да, просто халықтың барлығы ол кісіні таниды, өте күшті пример. И шайдың өзінде, мысалы, мен презентацияға барған кезде, мен бірінші рет сондай бір ақпарат естідім. Ацистан-Хэ деген күшті өсімдік бізде өседі деген. Қытайлардың бәрі, Ресейдің бәрі кеп бізден сатып алады, өздеріне алып кетеді. Содан өнім шығарады. Айнұр Тұрсынбаевалар оның барлығын сатып алып, Қытайға, Ресейге жібермей, 3 жыл бойы бүкіл ақшаларын соған салып, Ацистан-Хэны алып қалып, енді одан Қазақстанда жасалған өнім шығарып жатыр да. Өте пайдалы шай, 1 жыл бойы ішсең бүкіл ауруға ем болады дегенде. Вот мысал ретінде ол не просто, мен әйтеуір бір қара шай шығара салайыншы, атым бар ғой, давайте этот завод построим и ақша жасаймыз, да. Айту бойынша, что там мяту собирают отдельно, да. Шайдың өзін бірнеше нутрициологпен жұмыс жасап, бірнеше дәрігерлерді қосып, енді бұл ақша, неге ақша келеді? Өйткені адамды зажигать ететін күшті бір мақсат бар, бір миссия бар. Оның ішіне белгілі бір құндылықтарына сай әрекет етіп жатыр, и ақша екінші планда. Поэтому ақша да келеді, танымалдық та келеді.